Атыраударнай құжаттарын толық әзірлемеген жекеменшік балабақша заңсыз жұмыс істеп жатыр. Тұрғындардың арызы бойынша тексеру жүргізген прокуратура осындай кемшілікті анықтады. Құрылтайшы жаңадан ашылған бақшаның құжаттары дайын болмай жатып, бүлдіршіндерді қабылдап жіберген. Қазір мектепке дейінгі бұл мекеме жабылудың аз-ақ алдында тұр. Бақылау органдары арыз түскен балабақшаға бірден сау ете түсті. Прокуратура бастаған топтың ішінде тазалық қадағалаушы да, өрт сөндіруші де, балалар құқығын қорғаушы да жүр. Бастысы қолдарында арыз шағым бар. Уәкілетті органдардан, яғни санитарлық қадағалау органдарынан, өрт қауіпсіздігін қадағалау органдарынан тиісті қорытынды алмай қызмет атқару фактісі анықталды. Осы тексерудің қорытындысымен тиісті прокурорлық ықпал ету шаралары алынады. Рас кемшілік бар, бірақ құрылтайшы жақында ғана жаңа ғимаратқа қоныс аударып, қалған құжаттарды әлі дайындап үлгермей жатырмын дейді. Қолында бала тәрбиесімен айналысуға құқық беретін лицензиясы бар. Өзге құжаттардың да машақаты көп. Соны реттеп алуға құзырлы органдардың мұрсат беруін сұрайды. Мен әкімшіліктен, үкіметтен ештеңе сұрап отырған жоқ, тек құжаттарды әзірлеп алуға уақыт берсе екен. Біздерге түсіністікпен қарауларын өтінеміз, өз мемлекетімнің азаматы ретінде сұрайтыным осы. Кәсіпкерлер жергілікті әкімдіктің бас ауруына айналған балабақша тапшылығын аз да болса жауып отыр. Дегенмен құжаттар заңдылығы қатаң сақталынуы шарт. Өйткені бүлдіршіндер өмірінен қымбат ештеңе жоқ. Бала күтімін жауапкершілігіне алатын кәсіп иелері де мұны жете түсінуі тиіс. Онда бәрі де заңдылыққа сәйкес болу керек. Себебі бұл жерде бала бар, сондықтан ол жерде баланың құқығы қорғалу керек, ол жерде баланың денсаулығы қорғалу керек. Сондықтан ең бірінші барлығы заңдылыққа сәйкес болу керек. Облыс бойынша 14 жекеменшік 130 мемлекеттік балабақша бар. Көпшілігі тиісті 20-25 баланың орнына 40-45 бала қабылдап отырғаны ешкімге жасырын емес. Тағы 15 мың сәби кезегін күтіп жүр. Олардың тең жартысы кезегі жеткенше мектеп табалдырығын аттап кететіндігі ақиқат. Ал атқарушы билік тапшылық мәселесін 2020 жылғана толық шешеміз деп отыр. Жазалауға әзір тұратын бақылаушы органдарды қайтам, ал әкімшілік жекеменшік балабақшалардың ашылуына мүдделі бола тұра кәсіпкерлермен жұмыс істей алмай отыр. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазы, Амантай Мәтенов, Атырау.